Мәжілісте бекітіліп, Сенатқа жіберілген жер туралы заң жобасында жер шетелдіктерге сатылмайды деп нақты жазылған. Алайда жер қазақстандықтарға сатыла ма, жоқ па деген мәселе әлі ашық күйінде қалып отыр. Оның Қазақстан азаматтарына қалай берілетінін үкімет жанында құрылған арнайы комиссия шешіп, кейін заң жобасын мәжіліс қарауына жібереді екен. Ал оппозиция өкілдерінен құрылған кеңестің басым бөлігі жерді шаруаларға жалға беру керек деген ұстанымда болса, жер комиссиясының кейбір мүшелері де жерді сату керек деп санайды. Жер комиссиясының мүшесі Алмасбек Садырбаев әр қазақстандықтың жер телімі болуы керек деген ұстанымда. Шаруа жерге ел кеткен адам сол телімді баптап ұстайды, ал жалға берілген жердің қадыры кетеді дейді. Басым көпшілік жаңағы осы қазақстандықтарға жерді беруге болмайды ға келтіріп, бірақ сол жерде бір латифундистердің мүддесін қорғап отырды бәрібір түбегегенде. Сондықтан мен оған келіспеймін. Латифундистің, әрбір латифундистің мүддесін үйтіп қорғағанша, ондадан да жалпы қазақтың мүддесін бірақ қорғайық. Алайда өзге азаматтар белсендінің пікірімен мүлде келіспейді. Олардың айтуынша, жер сатылса, оның көп бөлігі бай манаптардың қолына түсуі мүмкін, ал бұл отанымыздан айырылумен тең дейді белсенділер. 500 гектар, 1000 гектар жаңа Алмасбек айтқандай жаңа таратып берейік. Олар не істейді? Одан кейін қазақ ол алады да сатады. Біздің жерімізді тағы да осындай сатып жіберіп, оны өзге бір байлар қазақтың жеріне немқұрайлы қарайтын адамдар алып кете ме деген қауіп бар. Осылайша жиынға келгендер өзара ортақ шешімге келе алмады. Алмасбек Садырбаев комиссияға өз пікірлерімізді айтамыз, ал оны есепке алу алмау үкіметтің пәрменінде дейді. Бірақ оппозицияның жиынында көптің пікіріне құлақ асатын үкіметтің де парламенттің де бірде бір мүшесі көрінбеді. Біраз мәселе айтылды, талқыланды. Ал айтқанымыз билікке жетпесе 16-шы жылдардағыдай тағы митингке шығамыз деп бел буып отыр оппозиция өкілдері. Гүлнәс Сайлауқызы, Дидар Елеуов, Информ бюро, Нұр-Сұлтан. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы информбюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информбюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информбюро, ақиқатын айтайық.